Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның көрінісі. Орта бойлы, түсі ақ қызыл, жүзі бидай түстес. Алдына қарап жүретін. Екі желкесінің арасы кең. Алақаны мен табаны толық бұлшық етті. Басы үлкен, жүзі домалақ, көздері қара еді. Сүйектерінің қосылған жері жуан, кірпігі ұзын, дене мүшелері бір-біріне сай көркем еді. Денесі түксіз. Бір жаққа бұрылса, денесімен бұрылатын еді. Маңдайы кең, қасы қосылмаған, иілген еді. Мұрыны биік, қырлы, сақалы қалың, тістері майда жылтыр. Алдыңғы тістері бір-бірінен бөлек көрінер еді. Қарыны тегіс, көкірегі кең, білегі ұзын. Екі желкесінің ортасында пайғамбарлық мөрі бар. Бұл мөр кептер тұқымдай келетін қызғыш ет, үсті түк еді. Жүрісі жылдам, бәрінен бұрын сәлем берер еді. Шаштары екі құлақтың жартысына түсетін. Шаштарын тарап, бояп және кейде бөліп қоятын. Оңнан бастағанда ұнататын. Шашқа май жағатын. Қажылық пен умрада алдыратын. Көздеріне әр түні сұрма, меніңше өсімдік көкшіл түстес. Киімін жыртылғанша киетін. Сақинасы күмістен, оң қолға тағатын. Сәлде орайтын. Изары, етегі тобықтан төмен түспеген. Тағамды сүйеніп, жан бастап жемейтін. Тағамды айыптамайды. Онаса жейтін, онамаса тәрк ететін. Тағамның соң саусақтарын үш рет жалайтын. Жерде отырып жейтін. Тағамы тауық еті, қой еті, торғай еті, сілке зәйтүн майы, арпа наны, нан араласқан сорпа, сарит, құрма, талқан еді. Тәтті және суық сусынды, сүтті, зәмзәмді сүйетін. Кесесі ағаштан болған. Қияр мен қауынды, құрма мен қосып жейтін. Су ішкенде үш рет тоқтап, дем алып жетін. Иіс сулар үшін арнайы ыдысы бар еді. Бірер затқа ишара еткісі келсе, бүкіл алақанымен ишара ететін. Жеті қылышы болған. Жыры оқитын және тыңдайтын. Ақыны Хасан ибн Сабит. Әуелі екі рәкат жеңіл намаз оқып, сосын тәхаджудке кірісетін. Қырағатын әріппен ашық және айқын. Әрбір аятты жеке оқитын. Құранды біреуден естуді ұнататын. Төсегі теріден, ішіне құрма ағашының қабығы салынған еді. Сахабалар ол кісіні күтіп алу үшін орындарынан тұрмайтын. Қай орын бұйырса, яғни бос болса, сонда жайғасатын. Үйдегі уақыты үшке бөлінетін. Бірінші ғибадат, екінші үй жұмыстары, үшінші
жеке жұмыстар. Өзіне ертең үшін азық түлік алып қоймайтын, киімдерін өзі қарайтын, жамайтын, қой сүтін өзі сауатын, сары түсті сүймейтін, ешкімді ұрмаған, өзі кедей тұрса да садақасы патшалардан да асып түсетін, сыйлық алатын, сияпат беретін, хадияларды мұқтаждарға беретін, алыстағы дауыстарды да еститін, ешкім көре алмайтын арақашықтықты оңай көретін, қараңғыда да күндізде де оңай көретін, айқын, қысқа, анық сөйлейтін, әркімнің ақылына қарап әңгіме айтатын, әзілдеріне жалған қосылмаған, күлкісі өте әдемі болған, алғашқы көрген адамды мысы басатын, мәміле танытқан соң бәрі оны жақсы көріп қалатын, түйе ат мінетін, бір рет қажылыққа, төрт рет умраға барған, аз тамақ, аз ұйқы, өзі үшін ештеңе алмайтын, қайтыс болғанда Әли ғұсыл алғызған, көкесі Аббас және Аббастың ұлы Фасыл көмектескен, қабірін Абу Талха қазған, мирасы садақа етілген. Бұл хадистерден алынған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам туралы біліп жүріңіздер ағайындар.